сауаттылықты арттыруды көздейтін отбасылық реалити-шоу. Бағдарламаға үш отбасы қатысады. Әр отбасыдан 11-13 жасар балалар бағдарлама қатысушысы атанып, 200 мың теңге көлемінде қаржылы. Олар бір ай бойы қаржыны тиімді жұмсау керек. Бағдарламаның әрбір санында қатысушыларға тапсырма бермек. Олардың тапсырманы қалай орындаған сарапшылар бақылап, бағалап, ақыл кеңесімен бөліседі. Автокөлік өндіру ісінің хас шебері атақты кәсіпкер Генри Форд, шынымды айтсам, мен ақшаны жақсы көрмеймін, бірақ ол менің жүйкемді тыныштандырады деген екен. Айтпақшы, әрбір қазақстандық айына орташа есеппен 160 мың теңге көлемінде қаржы табады. Бір отбасының айлық шығыны 150-200 мың теңгені құрайды. Халқымыздың тек 36% ғана қаржылық сауаттылығына күмәнмен қарайды екен. Дей тұрғанымен, бүгінгі таңда әр азамат қаржыны дұрыс жұмсау және үнемдеу тәсілдерін білу керек. Осы мақсатты жүзеге асыру үшін Балапан телеарнасы арнайы бағдарлама әзірледі. Мен Ерлан Кәрібай және бұл Әмиян реалити шоуы. Алдағы уақытта қаржыны дұрыс басқару және үнемдеу тәсілдерімен егжей-тегжейлі таныстырамыз. Айта кету керек, бағдарламаға 3 жас өспірім қатысады. Олардың әр қайсына 200 мың теңге көлемінде қаржы беріледі. Олар бір ай бойы аталған қаржыны отбасылық бюджет ретінде жұмсайды. 200 мың теңге бір отбасының қажеттілігін өтеуге жете ме? Осы сауалға алдағы уақытта жауап іздейміз. Ал әзірге қатысушылармен танысайық. Қолындағы кейсте үш қатысушыға берілетін қаржы бар. Қаржыға ие болған әрбір бала сол сәттен бастап өз отбасы қаржылығының басқарушысы болады. Яғни бір ай бойы отбасы қажеттілігіне берілген қаржыны жұмсау керек. Ал енді уақытты бекер оздырмай, алғашқы қатысушымен хабарласып көрейік. Амансын ба? Бұл Әмиян бағдарламасының жүргізушісі Ерлан Кәрібай. Сәлеметсіз бе? Сенімен жақынырақ танысу үшін сенің үйіңе бара жатырмыз. Ендеше күт. Жарайды, мен сіздерді алаңда күтем. Бекарыс Рымбек, жасы 13-те, Алматы облысы Іле ауданындағы нөмір 12-ші орта мектепте оқиды. Семейде дүниеге келген. Сүйікті ісі футбол ойнау. Сүйікті спортшысы Криштиану Роналду. Бекарыс үйдің үлкені. Оның інісі және қарындасы бар. Бекарыс болашақта тележүргізуші болғысы келеді. Ол бірнеше республикалық және қалалық ән байқауларына, телебағдарламаларға қатысқан. Бүгінде актерлік шеберліктің қыр-сырын үйреніп жүр. Бекарыстың Әмиян бағдарламасына қатысудағы мақсаты айқын. Ол ата-анасының қаржыны қалай жұмсайтынын тәжірибе жүзінде сынап көргісі көрмек. Егер миллион теңген болса, үлкен футбол алаңын салар едім дейді Бекарыс. Амансың ба, Бекарыс? Қайсай. Жақсы, өз жағдайың қалай? Жақсы, сол кішкене футбол ойнап денемді қыздырып жатқан ғой. Байқаймын, футболды жақсы ойнайтын сияқтысың ғой. Иә. Ендеше, Бекарыс, осы спорт түріне қатысты бір-екі сұрақ қоямын. Жауап бере аласың ба? Жарайды. Месси мықты ма, әлде Роналду ма? Жоқ, Неймар мықты. Неймар? Иә. Бәрекелді.
Ресей елінде өткен әлем чемпионатында қай елдің жанкүйері болдың? Мен Бразилияға жанкүйер болған, бірақ олар жеңіп қалды. Ештен кетпейді. Біз жалпы сенің жанұяңмен жақынырақ танысу үшін келдік. Сондықтан да үйіңе барайық. Кеттік. Жер. Амансыздар ма? Ой, сәлеметсіздер ме? Ау, қош келдіңіз. Мына батырдан. О, рахмет. Балаларыңыз не деген қонақ жай. Ал, Амиян бағдарламасы өздеріңізбен жақындырақ танысу үшін құтты шаңырақтарыңызға қонаққа келіп отыр. Менің есімім Ерлан. Енді өздеріңізді таныстыра кетіңіздер. Бегарыс. Бұл менің әкем. Аты Мейірбек болады. Ана міне. Аты Динара. Және Еркетай. Біздің үйдің кенжесі әрине. Және Бегайдар менің артына ерген бауырым. Бәрекелді. Бірінші сұрағым. Осы шаңырақта қаржыны кім басқарады? Қаржыны мен табушы жұбайым жаратушы болып табылам. Ендіше келесі сұрағым. Қаржыны тікелей жұмсайтын кісіге бағытталмақ. Жалпы 5 адамнан тұратын отбасы айына қанша қаржы жұмсайды? Қолданысқа байланысты. Әр айда әртүрлі болады. Кейбір айда 200. Орташа есеппен. Орташа есеппен 200-250 мың деп айталамын. Бәрекелді. Біздің бағдарламамыздың шарты бойынша біз Бегарысқа 200 мың теңге беретін боламыз. Қалай ойлайсыз, осы қаржы сіздің отбасыңыздың қажеттіліктеріне жете ме? Енді ол жаратуына байланысты деп ойлаймын. Қалай ұстайды, солай ғой. Бегарыс, сен өзіңді үнемшіл баламын деп есептейсің бе? Білмеймін, бірақ мен көбінесе ақша сақтай алмайтынмын дәуір. Онда жағдайларыңыз аздап қиындау болады. Иә. Бірақ сен дегенмен енді үнемшілдікке үйренуің керексің. Өйткені бүгіннен бастап сен осы шаңырақтың бүкіл қаржысын басқаратын боласың. Жалпы үйдегі жағдай тікелей саған байланысты болады. Иә? Иә. Бегар, сен де осыдан былай отбасылық қаржылыққа жауап беретін болған үшін мен біраз жеңілдеп қалдым. Себебі алатын мына әмиян бағдарламасының арқасында алатын заттардың, ақшаның шығынын әкесі де өзі де мән беріп қанша ақша қалай кетіп жатқанына мән береді деп ойлаймын. Сондықтан жеңіл маған және пайдалы. Ал енді жеке саған көшейік. Менің естуім бойынша сен ән айтасың, иә? Иә, иә. Ән байқауларына қатысқан екенсің. Иә, бірнеше ән байқауларына қатысып, бірінші бас жүлде алған кездеріміз өте көп болады. Ал жүлделерің бар шығар? Иә, бар. Өзім менің бөлмемде. Қаласаңыз барып көрейік. Көрейік. Міне, мынау мен бөлмем. Жүлделерің көп екен ба? Иә, бірнеше байқаулар және де бұның ішінде 20-ға жуық байқаудың алғыс хаты бар деп ойлаймын. Жалпы сен бос уақытыңда немен айналысасың? Әннен бөлек. Әннен бөлек теледидар көргенді ұнатамын. Енді менің ойымша сенің теледидар көруге уақытың аз болады, өйткені сен бүгіннен бастап осы шаңырақтың асыраушысы боласың. Иә? Кеттік. Осы бағдарлама біткеннен кейін ақшаны қалай ұстау керектігін, қалай үнемдеу керектігін үйренемін. Алғашқы қатысушымыз өнерлі бала екен. Жетістіктері де аз емес. Ал ол ақша үнемдей ала ма? Оны уақыт көрсетеді. Ал бағдарламаны арғата жалғастырайық. Home Credit банкі Қазақстанда алғашқылардың бірі болып, қаржы сауаттылық бағдарламасын жүзеге асырды. Бағдарлама ересектерге, жасөспірімдерге, сондай-ақ оқушыларға арналады. Ал мына кейсті ашатын сәт келді. Бегарыс, қалай ойлайсың? Мынаның ішінде не бар? Мүмкін ақша бар шығар? Әрине. Жалпы үнемшілдік саған өте пайдасын алып келеді. Сондықтан да мына оқу құралы осы үнемшілдікті саған үйрететін болады. Енді мынау бізге бір Бегарысқа кішкене қиындау болайын депті. Мектепке барған кезде сол қанша ақша бересің, соның бәрін тауысып, әнесіне болса да бірдеңке алып кеп тұратын, сондай ашық бала болатын да. Ал құрметті ата-анасы, сіздерге беретін тапсырмам бар. Мынау сауалнама. Жалпы өздеріңіз, отбасыларыңызбенен асықпай отырып, ақылдасып, бір ай бойы жасайтын шығындарыңызды тізбектеп жазып отырыңыздар. Ал негізгі сәтке де келіп жетті. Бегарыс,
Мына 200 мың теңге сенікі. Бүгінен бастап осы шаңырақтың қаржы министрі өзің. 200 мыңды үнемдеп ұстауға тырысамын, бірақ көбінесе көп кетіп қалатын секілді. Ал құрбент ата-анасы, сіздерге тапсырма берілді. Сондықтан да сауалнаманы дұрыстап жазыңыздар. Ал сен жалпы отбасыны бір ай бойы асырауға дайынсың ба? Иә, дайынмын деп ойлаймын. Саған сәттілік тілей отырып, мен өздеріңізбен қоштасам. Сау болыңыз. Сау болыңыз. Мен сау болым. Азық түлік шығыны деген ай сайын алмайтын, ай сайын алатын, мысалы, сұйық май, малын күнделікті аласың, солардың барлығын есептегенде 60-70 мың. Орташа бағамен 60 деп жаз. Жаңа сауалнаманы толтырғанда мен оны өмірі толтырып көрмедім ғой. Сондықтан да ақшаның қаншалықты көп қорытылатынын сезіндім. Анаң хат жазып сайты соны білетін болды ма сен? Иә, 60 деп жаз орташа есептен. Бұл киім кешекті есепте 40 мыңға есептеп. 40 мың. 40 мың деген есеп. Иә, сауалнамаға қарап отырсам, азық-түлік пен киім кешекке көп кететін секілді. Ал көлік шығыны қанша кетер еке? Ал енді көлік шығыны күнделікті жүрісіміз бар. Саймандары да бар, көлік шығынына бір 20 мыңды жазып қой. Мен жалпы көп ұсақ түйекке мән бермейтін адам болатын. Мен ақшаға тек қана сол көлік алуда, жер алу, үй салу, сонда жаңағы тұрмыстық емес, сол құрылыстық заттарға араласатын ғой. Мен мына тамақ, киім деген затқа ешқашан араласпаған адам едім. Жаңағы жазу сызудың бәрін оқып танысып кәдімгідей сол ұсақ түйекке көп көрім ақша жұмсалатын көзім жетіп жаңағы бекарысқа өзі бір жағынан жанымды ашып отыр қалай мынаны жеткізеді. Бекарыс пен ата анасы отбасылық бюджетке біраз қаржы жұмсайтыны белгілі болды. Бекарысқа берілген 200 мың теңге 5 адамнан құралған отбасына жетпейтін сияқты. Бірақ алдағы бір айда бекарыс тартып жесең тай қалады, қойып жесең қой қалады деген аталы сөзді есінен шығармайды. 210. 210 мың, 215, 240, 255 мың, 255 мың. Жалпы сан десін шығарды, шығын тұрмын. Ал, 255 мың. Ал, енді берілген саған ақша 200 мың. Қалай, шаман келе ма? Жүрейм. 255 мыңға айлық қалып біздің енді шықтырды. Бірақ, сен одан өте қажет емес нәрсе не деп ойлайсың? Қажет емес нәрсе енді. Енді осыны өзің тырысып, қысқартулар жасап, күнделіктіден қарағанда қысқартулар жасап, мәселе осы бағдарламаның мен жайы сол сенің үнемдеп үйренуіңде ғой деймін. Сондықтан сен өзің осының бәріне қысқартулар жасап, шаман келгенше тырысып, қысқартуың керек қой деймін. Мен өзіме сенімдімін. Себебі мен анаммен үнемі базарға барып тұрамын. Сауда үйіне дүкенге сол кезде анамның қалай үнемдейтінін көргенмін. Сондықтан сол тәсілді қолданамын. Мен бекарысқа сенемін. Себебі ол өмірде де, мектепте, сабақта да үздік. Әрбір қатысқан алдына қойған мақсатқа жетеді. Мен сондай бағыт-бағдар беріп, жанында әрқашан қолдау көрсетуге тырысамын. Бекарыс тек қана алға. Бекарыспен таныстық. Ендігі кезек екінші қатысушыда. Амиян бағдарламасына үш отбасы қатысатыны белгілі. Сондықтан да дәл қазір екінші қатысушымен танысайық. Оның есімі Аршын. Аршын Мұхаметқалиева, жасы 13-те, Алматы облысы Бірлік ауылындағы нөмір 35-ші мектеп гимназиясында оқиды. Ол Алматыда туып өскен. Аршын болашақта актриса болуды армандайды. Бос уақытында сурет салады, түрлі әшекейлер жасайды. Сүйікті актрисасы Меруерт Өтекешова. Меруерт апамыз сияқты қазақтың биязы да текті қызының рөлін сомдағым келеді дейді ол. Аршын отбасында үшінші бала. Оның әпкесі, ағасы және сіңлісі бар.
Аршының әмиян бағдарламасына қатысудағы мақсаты қаржыны дұрыс басқарып, экономикалық терминдердің мағынасын терең түсіну. Егер 1 миллион теңген болса, ақшаны ата-анама берер едім дейді ол. Сәлеметсіздер ме? Сәлеметсіздер. Қалдарыңыз қалай? Жақсы. Қайдан келе жатырмыз? Дүкен аралап келе жатырмыз. Дүкеннен не алдық? Дүкеннен сол баяғы азық-түлік қой. Дұрыс, жүріңіз. Анаса, егер де құпия болмаса, қанша қаражат жұмсадық? 1-2 мыңға азық-түлік алдық сол. Дұрыс. Енді рұқсат болса, сіздердің үйлеріңізге барайық. Жүріңіз. Жүріңіз. Біз осы елімізде. Жүріңіз, төрлетіңіз. Амансыздар ма? Жағдайларыңыз қалай? Жақсы, жағдайыңыз қалай? Жақсы. Амиян бағдарламасы өздеріңізбен жақындырақ танысу үшін үйлеріңізге қонаққа келді. Ал Аршын өз отбасымен таныстыра өт. Бұл кісі менің атам, атым Хаметқали. Бұл кісі менің әжем, аты Биғайша. Бұл менің әкем, аты Бақытжан. Бұл менің анам, аты Шынар. Бұл кісі менің ағам, аты Ескелді. Менің сіңілім Бибі. Бәрекелді. Енді мен өзімді таныстырып өтейін. Менің есімім Мерлан, осы бағдарламаның жүргізушісі болам. Енді сіздерге бірінші сауалым бар. Сіздердің отбасыңызда жалпы қаржыны қалай үнемдеу керек, қалай жұмсау керек деп мына балаларыңызға осы тақырып бойынша әңгімені жиі айтасыздар ма? Әрине айтамыз. Кейде атасы мен апасы біз жас кезімізде бізге айтып отыратын енді. Үнемдеңдер, көп азық-түлік алып қойыңдар үйге, ақшаны үнемдеп, бірақ үнемдеп жұмсаңдар әр нәрседе, үнемшіл болыңдар деп. Енді қазір аздап балаларымызға айтамыз. Көп емес, бірақ бәрекелді. Сіздердің ақылдарыңызды тыңдап, балаларыңыз айтқан сөздеріңізден ғибрат алып, үнемшіл ме? Әр баламыз әр түрлі. Бізде, мысалы, Аршын бізде үнемшіл емес. Енді басқа балаларымыз кішкене үнемдейді. Үлкен балаларымыз үнемдейді. Қызыма сенемін енді. Қызым енді бұл қаржы жағынан болсын, басқа жағынан болсын өзін көрсете біледі. Сондықтан осы жол енді қызым алып шығады деп ойлаймын. Жаңағы берілген тапсырмаларды дұрыс орындап шығатынына мен өз басым сенемін. Енді Аршын, бүгіннен бастап сен осы отбасыдағы бүкіл шығынды, бүкіл қаржыны өзің ғана басқаратын боласың. Бұл жерде өз қара басыңды ойлап, өзіңе киім алу, тәтті тағамдар алуды сәл азайтуға тура келеді. Жалпы отбасыны асырайтындай дәрежеде сен берілген ақшаны үнемдеп, өзі шағымдап жұмсауын керексің. Жалпы үйде ақшаны кім басқарады? Біздің үйде анам басқарады. Аха. Әкесі ақшаны табады, анасы жұмсайды. Бәрекелді. Енді пенсиямызды беріп қоямыз. Пенсиямды бересіз. Бәрекелді. Келінімізді жұмсайды деп қоймайсыз ба? Енді менің естуім бойынша сіздің қызыңыз үнемшіл болмаса да, бірақ өнері бар бойында. Солай ма? Бар, иә, өнері. Жалпы қандай өнерге бейімбіз? Аршын өзің айта ғой. Айта ғой, Аршын. Мен сурет салу, өлең оқу жағынан жақсымын деп ойлаймын. Аха. Болашақта жалпы кім болғың келеді? Болашақта актриса болғым келеді. Актриса, не деген керемет. Ал қандай актрисаларды білесің, болмаса қандай актрисаға ұқсағың келеді? Меруерт Өтекешова, Амина Өмірзақова. Бәрекелді. Сурет салам дедің. Жалпы осы өнеріңмен, сүретпен болсын, театр өнерінде болсын, қандай да бір байқауларға қатысып жүлделі болдың ба? Иә, мен осы уақытқа дейін көптеген байқауларға қатысып келе жатырмын. Жақында ғана Астана қаласында өткен жарысқа барып келдім. Театр өнер жанры бойынша барып келді. Жақында қызымыз жаңа ойнаған рөліндегі шығарма деп айтамыз ба? Сол шығармада бірінші орын алды сол шығарма. Ал өзі ең үздік актриса деген
әділ қазылар алқасының сыйына ие болды. Бәрекелді. Бұл деген үлкен жетістік. Арсым немеремнің мінезі ерекше. Ақ көңіл аңқылдаған. Сонан кейін мына көпшіліктің алдында кейбір өзі ұлай ұждан жанып, тартынбай сөйлейді. Онан кейін жолы ашық, ақ көңіл сондай. Енді құрметті ата-анасы, бәріміз барып, Аршының сүйреттерін, байқаудағы жетістіктерін көрсек. Ай, жүріңіздер. Бұл мен бөлмем. Сен салған сүйреттерің бі? Иә, мен өзімнің салған сүйреттерін таныстырып өтейін. Анам гүл өсіргенді жақсы көреді, сол себептен анама аналар күніне берген сыйлығым. Бұл қиял құсы. Мынау сүретті, менің атам, әкем күшті сүреттерді салғанды жақсы көреді. Және де жануарлардың сүретін салады. Сол атам мен әкеме еліктеп салған сүретім. Арыстан мен жолбарыстың сүреті. Жалпы сүретші сүрет салар кезде міндетті түрде біздің бір айтар ойы болады. Дұрыс қой? Иә. Мәселен, құс бейнелеген сүретті талқылап көрейін. Жалпы бұны мен не айтқым келді? Бұл сүретті менің атамның ойы болатын, атама еліктеп салған сүретім болды. Бұл жерде бейбітшілік құсы алып құс бейбітшілікті көрсетіп тұрған секілді. Жалпы бұл жерде не ғой? Қиял құсы деп айтылған. Қиял үлкен алып құс бұл адамның қиялы, аспанда шарықтап ұшып барады деген бағыт-бағдатпен салынған болатын. Жалпы дұрыс. Кез келген өнер адамына қиял қасиеті өте керек. Әкесі, байқаймын қолыңызда алғыс хат бар екен. Бұл не қылған алғыс хат? Әрине, балаларымызбен мақтанамыз. Міне жақында ғана аудандық мерейлі отбасына қатысып, осындай марапатпен марапатталдық. Біз осыны мақтаныш тұтамыз. Ұлттық конкурс мерейлі отбасына қатыстық. Енді Аршаным мен үшін өте қымбат қыз. Өйткені оны біздің ана өз балаңынан да әлгі немере ыстық болады деген рас екен. Ол қызымызды өте жақсы көреміз. Жарайсыздар. Жалпы байқауымша отбасыларыңызда берекесі жарасқан сондай бір керемет отбасы екенсіздер. Енді мына бейбітшілік құс, иә? Дұрыс қой, қиял құсы, бейбітшілік құсы сіздің шаңырақтарыңыздан ешқашан кетпесін. Енді осындай тілектерді айта отырып, ары қарай бағдарламамызды жалғастыруға рұқсат етіңіздер. Жүре бастаңыз. Аршын өте талантты қыз, бірақ қаржыны дәл сондай талантпен басқара ала ма екен? Жақсы, маған жалпы Аршын, отыра ғой. Сенің салған сүреттерің және де көрсеткен өнерің қатты ұнады. Өнерің өрге жүрсін, талабыңа нұр жаусын дейді. Енді негізгі мәселеге көшейін. Енді нағыз жауапты сәтке келдік. Бұл жерде, құрметті ата-анасы, қыздарыңызға берілетін 200 мың теңгесі бар. Қалай ойлайсыздар, мына жеті адамнан тұратын отбасыға 200 мың теңге бір айлық шығынды өтеуге жете ме? Білмейміз, жетпейтін шығар. Бірақ дегенмен бағана... Өнерге болатын шығар. Мүмкін Аршын шебер танытса көрек. Бағана өздеріңіз жоғарыда... Амасынан осып түсіп шебер болатын шығар. Жоғарыда өздеріңіз айтқандай, қыздарыңызға толықтай сенеміз. Менің ойымша, бұл ару қыз өзіне берілген жауапкершілікті тапсырманы жақсы орындай алады деп есептейік. Дұрыс па? Ал, бастадық. Ақшаны бермес бұрын, нандай керемет оқу құралы бар. Бұны міндетті түрде оқып, танысып ал. Бұл оқу құралы саған жалпы қаражатты үнемдеуге көмектеседі. Бұл жерде неше түрлі тәсілдер, кеңестер жазылған. Құрметті ата-анасы, сондай-ақ ақшаны бермес бұрын, мен сіздерге осындай сауалнама толтыруға тапсырам. Бұл сіздердің отбасыларыңыздың ең алғашқы тапсырмасы. Бұл жерде сіздер жалпы өздеріңіз ақылдасып отырып, бір айда жасалатын шығындарды тізімге қосып, жоспар құруларыңыз керек. Білістік қой, ә?
Қалай, дайынсың ба ақша алуға? Иә, дайынмын. Бәрекелді. Ендіше мінекей 200 мың теңге. Ал бүгіннен бастап отбасылық бюджеттің иесі өзің. Жаңа маған аға 200 мың теңгені қолыма ұстатқанда мен қатты қорқып кеттім. Себебі бұл да бір үлкен жауапкершілік қой. Мен сол 200 мың теңгені бір айға жеткізуім керек. Мен жеткіземін, өзіме сенемін. Құрметті ата-анасы, сіздерге тапсырма берілді. Түсінікті ғой. Сондықтан да өздеріңіз асықпай, ойланып, есептеп отырып, сауалнаманы толтырыңыздар. Ал мен өздеріңізбен ертеңге дейін қоштасам. Сау болыңыз. Жақсы, рахмет, сау болыңыз. Мына жерде бірінші азық-түлікті жазып тұр енді. Азық-түлік шығыны. Азық-түлік шығыны қанша? Азық-түлік шығынына бізге 80-90 мың кетеді айына. 80-90 мың? Иә. Маған жеткізу керек пе ғой ақшамды? Енді кішкене үнемдейік ендеше, онда 80-70 мың деп жаз енді. 70 мың деп жазып қой. 70 мың деңге. Етің өзіне жасы кетіп қалған ма? Иә, еттің өзіне 40 мың аржаны кішкене. 30 мыңға. Аха. Онда көлік шығыны. Көлік шығыны 15 мың деп шығарса қайтеді? Қойшы 15 мыңды. Аршының ата-анасы тапсырманы дұрыс түсінбеген сияқты. Олар бірден шығынды қысқартуға кірісіп кеткен сияқты. Таксимен барасыз. 20 мың деп жазып тұр, 20 мың кетіп қалады. 20 мың теңге. Бұл айға 20 мың теңге. Тезде тек ана коммуналдық төлемін ол 22 мың қысқарта алмаймыз. Өйткені 24 мың қысқарта алмаймыз. Иә, ол үкіметке төленген ақшалар ғой. 24 мың кетеді ол нақты. 24 мың теңге. Газ, свет 24 мың кетіп қалады. Сауалнаманы толтырып отырып, менің ойлағаным, біз бір айлық шығынды өте көп жұмсайды екенбіз. Енді қарап отырсам, оны үнемдеуге болатын сияқты. Енді үнемдеген кезде, мысал, азық түлікке әсіресе біз көп жіберетін сияқтымыз. Сол жерде көбінде, әй осы қазақпыз ғой енді, етті көп жеп қояды екенбіз енді шыны керек. Осы жерден осы жол ойлап отырып, осы етті ақырын қысқартып, жесек па деген ойға келдім. Одан кейін қосымша шығындар дейді, бізде қосымша шығындарды әсіресе мен өзім жұмсап тастайтын сияқтымын. Киім кешектен кішкене қысқартуға болады енді. Киім кешектен 10 мың азайтып, 10 мың азайтып, иә, 10 мың азайтып. Азайтып тастаңдар, шынымен де киім кешектен киім кешек. Аха, киім кешек шығынын үнемдеуге болады. Қосымша шығындардан мүмкін азайтамыз. Қосымша шығынды азайтып 20 мыңды кетіруге тырысайық, 10 мың одан шықсын. 20 мың теңге азайтамыз. Мерекелік шығынға кейде той томалаққа бармай қалсақ қайтеді? Мерекелік шығындарды енді онда қысқартуға болады. Біз жаңа екі жоспар құрдық. Оның біреуінде 300 мың теңгедей ақша кетті. Ал екіншісінде азайтып 200 мыңға дейін жеткіздік. Бір айда біз осыншалық ақша кетеді деп мен ойламаппын. Менің анам мен әкем көп ақша жұмсайды екен. 10 мың азайтайық. Кішкене 10 мың. Үнемдесек 30 мың теңге. Егер өзіміз өткізіп жатсақ та ол қайтып үнемдей алады екенбіз. Дегенмен де үнемдеп көрейік. Енді қанша үнемдедің ал? Міне 10 мың, 20, 30, 40 мың. 40 мың деген. Енді 20 мың үнемдеуге болады екен. Күнделікті шығын 8 мыңды қысқартайық, күнделікті шығыннан кішкене алып тастайық. 5 мың теңге. Иә, 5 мыңға. 3 мың азайтайық, сонда 10 мың теңге қалады. Қаншаға үнемдедің? Азық-түлік теңге қысқартып, азық-түліктен 10 мың теңге азайтайық. Жақсы, сонда тура 200 мың теңге. Жеткізуге болады сияқты ғой. Иә. Мына жерде енді мамасы екеуміз айына жұмсаған шығынымыз енді одан көбірек болып кетті да жаңа жерде. Енді аршынға енді бұл жағынан көмектесу керек. Кішкене аршынды қолдау көрсету мақсатында біраз нәрселерден қысқартуды ұйғардық жаңағы жерде. Енді сол бойынша енді аршын қызымыз кішкене үнемдейтін шығар осы жолы. Өзін көрсететін шығар сол жаңағы өзі әке шешесінің бағыт берген бағыт бағдарына қарайтын шығар деп ойлаймын енді. Қызыма сенемін осы жол. Жеткізуге болады. 200 мың теңге шықты енді. Тура шықты ма? Иә. Осы жоспар бойынша енді алып шығыпты. Одан басқа енді. Иә. Саған көмек бар көмегіміз осы енді. Кішкене. Жан жақты саған кішкене үнемдеп көрдік енді қалай болар екен. Мүмкін осы жолмен жүретін шығармыз егер жетіп жатса.
Әлде кейбіреуіне көбірек кетіп, кейбіреуіне аз кетіп мүмкін. Әртүрлі болады ғой. Соның өзінде осы жоспармен жүріп отырсам. Әлемнің бірқатар елдерінде халықтың қаржылық білімін арттыру үшін мемлекеттік деңгейде бағдарламалар қабылданып, іске асырылуда. Мәселен, Америкада 1995 жылдан бастап 19 жасқа толмаған жастарға көмек беретін Jumpstart коалициясы жұмыс істейді. Бір қызығы, аталмыш елде балалар 10 жастан бастап өзінің жеке банк карточкасына ие болады. Біздің елде де балалардың қаржылық сауаттылығын арттыруға көмектесетін бағдарламалар аз емес. Мәселен, Әмиян телевизиялық реалити шоуы. Мінекі, үшінші қатысушымызбен танысатын сәт келді. Ендіше дәл қазір бағдарламамыздың кенже қатысушысы Самғатпен танысайық. Сонымен үшінші қатысушымызбен танысайық. Азат Самғат Саматұлы, жасы 12-де. Самғат Алматы қаласының тұрғыны. Ол бос уақытында таэквондомен айналысады, әрі сурет салғанды жақсы көреді. Азат үйдің тұңғышы, оның бір інісі мен қарындасы бар. Әмиян бағдарламасына қатысудағы мақсаты ақша табудың және жұмсаудың тәсілдерін үйреніп, бұл істе ата-анасына қолғабыс болу. Самғат жігітке жет өнерде аз деген қағиданы ұстанады. Сондықтан жан-жақты ізденет, әр жаңалыққа жаны құмар. 1 миллион теңгем болса, оны әкеме беріп, бір іске жұмсар едім дейді Самғат. Міне, Самғаттың үйіне де келіп жеттік. Есігін қағып кірейік. Амансыз ба, Самғат? Менің есімім Мерлан болады. Әмиян бағдарламасы өзіңмен жақындырақ танысу үшін арнайы сенің үйіңе қонаққа келді. Дұрыс кіріңіз. Рахмет, үйде біреу бар ма? Бар, бәрі бар. Келе ғой. Сәлеметсіздер ме? Сәлеметсіздер. Қош келдіңіздер. Өрлет, өрлетіңіз. Ой, рахмет. Сіздер де қонақта Әмиян бағдарламасы. Жүргізуші келді, қобалжыдым. Қалай болар екен, балам ақшаны үнемдей ала ма деп кәнде бір қобалжу пайда болды. Менің есімім Ерлан Кәрібай. Өте қуаныштымын. Ал Самғат, енді өзің отбасымен таныстыра ғой. Бұл менің әкем Самат, ал бұл менің анам Зүлмира, ал бұл менің інім Еламан, ал бұл менің сүйікті қарындасым Айяр. Бәрекелді. Бірінші сұрақ. Жалпы отбасыларыңда қаржыны кім басқарады? Әкем. А кім жаратады? Әкем. Әкем жаратады ма? Дұрыс. Жалпы, құрметті ата-анасы, сіз балаларыңызға ақша беріп тұрасыздар ма? Береміз. Күніне орташа есеппен қанша бересіз? Орташа есеппен 1000 теңге көлемінде. 1000 теңге көлемінде. Ал Самғат, ол берілген ақшаны сен не істейсің? Мен неге азық-түлік, немесе өзіне балмұз алып, немесе жинаймын. Сен үйге азық-түлік сатып аласың ба? Иә. Не деген тәрбиесі жақсы азамат. Ал, құрметті ата-анасы, жалпы сіздің балаңыз үнемшіл ме? Үнемшіл деп айта алмаймын. Өйткені дүкенге жіберсем, қалған ақшалар кейбірде қайтпай қалатын кездер болады. Сондай қасиеті бар ма? Енді әсіресе мен Самғаттан қорқам, өйткені ол дүкенге баратын болса, ақшаның бәрін жұмсап қояды ол деген. Өйткені ол қарындасына алғысы келеді, інісіне алғысы келеді, өзіне де алғысы келеді, сөйтеді де ол одан ақша қайтпайды. Жарайды. Құрметті ата-анасы, бүгіннен бастап сіздер отбасылық бюджетті басқару қызметінен толықтай босатыласыздар. Өйткені біз қазір Самғатқа 200 мың теңге көлемінде қаржы береміз. Келістік пе? Келістік. Бірақ бір шартым бар. Бір ай бойы Самғат ақшаны қалай жұмсайды, оған сіздер араласпайсыздар. Тек сырттай ғана бақылап отырамыз. Қалай болады екен, көрейік. Жарайды, енді ақшаны бермес бұрын тағы да бір сұрақ, Самғат. Жалпы мен естуімше, сен таэквондо спорт түріне қатысың бар. Иә, әрине. Қандай да жетістіктерің бар ма? Бар. Қандай? Медальдарым, грамоталарым.
Белбеуім. Қандай белбеуің егерсің? Көк бел. Көк. Көк дегенің жақсы ма? Жақсы. Аха. Ендіше сол бір жетістіктеріңді көрсет. Әрине. Онда құрметті ата-анасы Елеман, жүріңіздер, бәріміз бірге тамашалайық. Жақсы. Ал бастай ғой. Қай жақта бұл? Бөлменің бөлмесі. Қане бөлмелеріңді көрсете қойыңдар. Осы жүлден бәрі сенікі ме? Иә, менікі. Осының бәрін енді таныстырып отырудың қажеті жоқ, өйткені біраз уақытта алатыны белгілі. Сен одан да ең бірінші алған жүлдеңді таныстыра ғой. Көрсет. Ең бірінші алған жүлдем балуан шолақ сарайында алған. Үшінші орын. Бәрекелді. Қарсыластарың мықты болған ғой, деме? Иә. Ал енді соңғы жарыстан алған жүлдең қайсы? Ең соңғы Бішкектен, Қырғызстаннан алған бірінші. Бәрекелді. Халықаралық жарыстарға да қатысады екенсің ғой, иә? Бұл бірінші орын, иә? Иә, бірінші орын. О, Азамат. Бәрекелді. Отырыңыздар. Шайдан алып отырмыз. Ал, ұлдарыңыздың марапаттарын, жетістіктерін көрдік. Болашақта еліміздің намысын қорғап, туымызды биікке ұстайтын азамат болсын деп тілек айта отырып, бағдарламамызды ары қарай жалғастырайық. Менің ойымша бір керемет сәтке де келіп жеттік. Ол дегеніміз уәде еткен 200 мың теңгені Самғатқа ұстату. Дайынсың ба, Самғат? Көңіл күйің қалай? Қаражатты бермес бұрын осыған. Құрметті ата-анасы, сіздерге алғашқы тапсырмам бар. Самғат пен бәріңіз бірігіп, мына сауалнаманы толтыруларыңыз керек. Отағасы ұстайыңыз. Бұл жерге сіздер бір айлық отбасының шығындарын жазуларыңыз керек. Бірақ шығынды азайтып, өтірік жазуыңыз жоқ. Келістік пе? Келістік. Ал міне, Самғат. Ол сенің ақшаң. Жүргізушіге келген кезде қуандым, аздап қобалжыдым. Бәрі шын ба, түсін бе, өзім таң қалдым. Бүгіннен бастап сен бұл отбасының кімі боласың? Отағасы болам. Қайдағы отағасы? Бүгіннен бастап сен осы отбасының қаржы министрі боласың. Келістік пе? Самғат қолына 200 мың ақшаны алды. Енді біз оған ақшаны беріп қойып қарап отырмаймыз ғой. 200 мың деген кәдімгідей үлкен ақша. Ол деген Самғат деген бала, кішкентай әлі. Көмектесетін жерінде әдейі көмектесеміз. Әкесі көмектеседі. Құрметті ата-ана, тапсырма егер де түсінікті болған болса, Самғат саған сәттілік тілей отырып, өздеріңізбен келесі бағдарламаға дейін қоштасам. Аман болыңыздар. Осы бір ай бойы осы бағдарламада баламды бақылап отырамын, араласпаймын, қарап отырамын. Кейін егер үнемдеп отырса, мен өзіме сабақ болады. Егер үнемдей алмаса, өзіне сабақ болады. Самға тағаңа берген. Мен 200 мың ақшаны жеткіземін деп ойлаймын. Тіптен одан біраз да ақша қалдырып үнемдеп қаламын деп ойлаймын. Азық-түлік шығыны. Азық-түлік мамамас. 30 мың кетті. Киім-кешек. Сатыр-сатыр. 40 мың деп жайшы. Азық-түлікке 40 мың деп жайшы. Тағы да ет бар екен қой. 50 мың деп қойшы. Киімге бір 50-60 мың деп кетеді. Кетеді, иә, бір айға. 40 мың дейді. 40 мың деп қой, иә. Көлік шығыны енді 50 мың кетеді. Біз көлікке осынша ақша жұмсайсыз ба не? Әрине. Оның күндік құятын майы бар. Коммуналдық төлемге қанша кетеді? Коммуналдық төлемге 15 мыңдай. 15-20 мың кетеді.
Қосын? Қосымша білім. Қосымша білім. Бес мың екі. Жоқ, домбыраларым бар. Екі мың бір күн есептемесім бар. Екі мың, он мың. Жиырма мың. Тайкондо бар. Тайкондосына екі мың екі мың. Бұрын көңіл көтеріп, оған он бес мың. Жоқ, балам. Он бес мың. Өтірік жазбайық енді, шындық. Қырық мыңдай кетеді. Сен де қыдырасыңдар, ойын ойнайсыңдар, арасында тамақтанасыңдар, соның бәрі ақша ғой. Самғат 200 мың теңгені жұмсағысы келмейтін сияқты. Бірақ жобаның талабына бағыну керек. Бір ай бойы берілген қаржыны жұмсап, отбасылық бюджетті қадағалау оңай емес. Ата-анамен бірге отырып, алғаш рет сауалнама толтырдым. Бұлай қарап тұрсаң, айына қаншама шығын кетеді екен. Өзіме, ініме, сүйікті қарындасым айыруға, үшеуімізге қыдыруға да ақша кетеді екен. Соның бәрін біз білдік. Енді есептейік жалпы сомасын. 90 мың, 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 90
қысқартамыз. Қыдыруды азайтамыз. Мерекелік шығындарды азайтамыз. Күнделікті шығындарды азайтамыз. Басында енді қаржыны өзім басқаратын, енді балам басқарады бір ай бойы. Енді қобалжу бар. Енді үнемдеп жеткізесің 200 мыңды. Жарайды. Жеткіземіз бе? Қаржы министрмін, жеткіземін. Ай, жарайсың. Ал көрейін. Ал, жақсы. Ал, жарайды. Жақсы. Жарайды ғой. Енді балама сенемін, өйткені оның жетістіктерін көріп жүрмін. Спорт жағынан да, домбыра жағынан да өзінің игеріп, сабағында игеріп, үлгеріп жатыр. Енді балама сенемін, өйткені оның менің балам, менің тұңғышым. Алып жүрет дегенге сенемін. Сонымен Әмиян бағдарламасының үш қатысушысымен де таныстық. Менің қолымда үш отбасының бір айлық шығыны көрсетілген сауалнама бар. Олар дәл қазір берілген соманы қалай жұмсаймыз деп бастарын қатырып отырған болар. Ал біз әзірге олардың толтырған сауалнамаларымен танысайық. Сонымен қатысушыларымыз ата-аналармен бірге толтырған сауалнаманың қорытындысын шығарсақ. Қасымхановтар отбасының айлық шығыны 255 мың теңгеге тең, ал Бекарысқа берілген сома 200 мың теңге. Әбдікерім Аршынның отбасы айына 260 мың теңге жұмсайды екен, ал қазір Аршынның әмиянында 200 мың теңге бар. Азат Самғаттың отбасы айына 275 мың теңге шығын шығарады. Самғатқа берілген сомада 200 мың теңгеге тең. Достар, Әмиян бағдарламасының алғашқы шығарылымы осымен аяқталды. Әр бағдарлама сайын қатысушыларға арнай тапсырылма билет. Келесі бағдарламада Аршын, Самғат және Бекарыс дүкен аралап азық түлік сатып алу керек. Қызықтың бәрі алда, сондықтан да Балапан арнасынан Әмиян бағдарламасын көруді ұмытпаңдар. Және де естеріңде болсын. Ақша кетуге тырысат, ал дұрыс есеп оны сақтауға тырысат. Сондықтан да келесі кездескенше аман болайық. Бүгін Әмиян бағдарламасының қатысушылары отбасыларына азық түлік сатып алу керек. Олар берілген 200 мың теңгенің қанша пайызын жұмсар екен? Базардың дүкенге қарағанда бір айырмашылығы бар. Болғандай? Бұл жерде сатушылармен саудаласуға болады.